Таспугут кентіндегі номер 257 орта мектебінде де түлектердің білім ұшағымен қоштасу салтанаты айрықша салтанатмен өтті. Жаңа белеске қадам басқан шәкірттерге ұстаздары мен ата-аналары ыстық лебіздерін білдіріп алдағы сынаққа сәттілік тіледі. Барлық мектеп бітіруші түлектер секілді Арайлым Мұқашева үшін бүгінгі күннің орны ерекше. Балдәурен балалық шағымен қоштасып үлкен өмірге қанат қаққалы тұрған жастың 11 жыл бойы білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие берген Алтынұя мектебіне деген қимастық сезімі көрініп тұр. Оқуда озат атанған Арайлымға білім ордасы зор үміт артып отыр. Талапты оқушы бұйырса, алтын белгі иегері атанып, болашақта аудармашы болуды армандайды. Бүгінде мен оқу бітіріп жатырмын, және де бүгінгі бітіріп отырған барлық 2018 жылға түлектерге өзімнің жылы тілегімді, лебізімді білдіргім келеді. Бүгінде бізде мектепте 55 оқушы бітіріп отыр, соның 28 оқушысы ұбытыға барады. Мен алтын белгі егер болғандықтан жоғары бал алуға тиіспін. Мен сол үмітті ақтауға деген ниетім өте зор. Соның жолында мен оқытып отырған, білім беріп отырған барша директорға және де біздің мұғалімдерге барлығына да өзімнің үлкен алғысымды білдіргім келеді. Мерекелік шарада іргелі білім ордасының оқытушылары, бітіруші түлектердің алғашқы ұстаздары, шәкірттерінің мектеп қабырғасына алғаш қадам басқан сәтін еске түсіріп, білім заманында бәсекеге лайықты болуға шақырды. 257 мектептің 13-ші түлегі мектеп қабырғасынан түлеп ұшқалы тұр. Және биылғы мектеп түлектерінің үлкен бір ерекшелігі біздің алғашқы астанасы Қазақ елінің Қызылорда қаласының 2 жылдық мерекесіменен және қазіргі елордамыз Астана қаласының 20 жылдық мерекесіменен тұспа-тұс келіп тұр. Бұны да біз үлкен бір жақсылықтың нышаны деп сенеміз. Енді мектебімізде 55 оқушы мектеп бітіргелі отыр. Олардың барлығы да осы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады, қазір дайындық үстінде. Жалпы соңғы 3 жылдықта 257 орта мектеп қала көлеміндегі үздік бестіктердің қатарында. Биыл да межеміз сол жоғарғы деңгейден көтерілсек деген үлкен алға қойған межеміз бар. Мектептің алтын кілті ізбасарларға табысталып, соңғы қоңырау да соғылды. Балалық шақтан болашаққа қадам басқан түлектердің ендігі мақсаты ұлттық бірыңғай тестілеуден жақсы нәтиже көрсетіп, мектеп абыройын үстем ету. Соңғы қоңырау салтанаты көңілдерін қимастық, жүректерін толқыныс сербеген түлектердің әсем әніне ұласты. Енді ол күндер оралмайды мүлде, бақытты балдәурен сыйлаған бізге. Барша жас мектебін барлығын құттықтаймын. Армандаған армандарына жете берсін. Алдағы келе жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғарғы бал алуына тілектеспін. Маған білім нәрімен сусындауға көмектескен ұстаздарыма, аяулы ұстаздарыма көп-көп рахметімді айтамын. Солардың үміттерін ақтаймын деп сенемін. Алдағы уақытта ұлытты апайларым үмітін ақтап, жоғары бал алып беремін деген сенімдемін. Мектебімнің абыройын көтеріп, келешекте еліме қызмет етіп, жақсы маман боламын деген сенімдемін. Нөмірі 257 орта мектептің қабырғасынан биыл 55 шәкірт түлеп ұшты. Соңғы қоңыраудың сыңғырымен жалынды жастардың жаңа өмірі басталды. Құдайберген Махамбетәлі, Иса Шарипов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.